Парламент сенатының депутаты Серікбай Тұрымов пен Сүйіндік Алдашев Маңғыстау облысында салынып жатқан әлеуметтік нысандардың құрылысымен танысты. Қызылтөбе ауылында кезінде жер астымен жүргізілген газ құбыры қазір қайтадан жер үстімен тартылып жатыр. Бұл үшін республикалық бюджеттен 740 миллион теңге бөлінген. Құрылыс жұмыстары наурыз айында аяқталады деп жоспарланған. Сондай-ақ осы ауылда 1200 орындық мектептің құрылысы басталған. Білім беру ұйымы келер жылы пайдалануға берілуі тиіс. Мемлекет басшысының арнайы тапсырмасына сәйкес жайлы мектептер жобасы. Енді жайлы мектептер жобасы да осы Маңғыстау облысында бірнеше мектептердің құрылысы салынуы керек. Осы Мұнайлы ауданында тағы екі мектеп осы жаңағы бағдарламамен салынады. Қазіргі салынып жатырған осы республикалық бюджеттен қазір 1 миллиардтай теңге қаражаты бөлінді. Қалған 2 миллиардтай теңгесі алдағы мына осы басталынып жатқан жылдың бюджетінде қаралған.